Салам, достар! Сізбен бірге мен, Мира. Біз бүгін, достар, Майнкрафт деген ойын боламыздар. Осы Майнкрафтқа бүгін мен оралдым, достар. Сіздер, достар, лайк басып, подписаться ете беріңіздер. Егер де, достар, 5 лайк жинасаңыздар, мен Майнкрафт түсіруді ары қарай жалғастыратын боламын. Өте выживание жасайын деп шештім мен, себебі өткен бір выживанияда, ол выживание аз лайк, содан соң Майнкрафт түсірейін деп шештім. Так, бізге дейтін шахтаға бару керек. Ең біріншіден, мен Майнкрафтты до конца өтуге тырысамын. Так, верстак тез жасап алайық, сосын мынаны алайық. Маған дейтін уже меч керек. Так, мінекей меч. Все, болды, енді жүгірейік азық түлікке. Былайша айтсақ, азық түлік бізге өте керек болушы еді. Жаңа мен екі қой көріп едім, екі қой. Біреу түскенде керемет болушы еді. На, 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 болды, от души. Так, енді бізге, ай, достар, тағы біреу шықты. Ол кішкене тамақ жеп, кішкене үлкен болсын кішкене. О, біз мына жақта деп айта алмаймын, нормальный шахталар тауып жатырмық. Мынандай шахталар бар, қойып кетсеңіздер болады. Мен оларға келесі бөлімдерде жауап беретін боламын. Көрген болатынмын. Содан кейін ол үш жұлдыз қылып таста барлық уровень деген. Содан кейін мен оның бәрін үш жұлдыз қылып тастаған болатынмын. Ондай комментарий көп видеоларымнан көргенмін. Содан соң мен бәрін істеп тастадым да, клон армиясы түсірмеймін деп шештім. Мінекей, о, керемет, зомби келе жатыр уже. Мынау үстінде киім алып алған, ей, арам, әкел. О, достар, түсті, е, базар жоқ. Мықтыдан көрейінші. Сол бір біраз түнге жететін көрейікші. Ох, мінекей, мынаны еш жерде өлтіру керек. Құрдан құр ананы күтіп, жарайды, хотя бы тамақтарын жеп, кілем жасаймыз. Мына қолында лопата бар, е, железный лопата бар екен, достар, мынада. Бер, е, бізге де керек болады, бізге бер. Түсті ма? Е, достар, түсті, прикинь. Қорқып жатырмын. Ой, ё-моё, кетіңдер, құрыңдар ары, керек емессіңдер сендер маған. Жарайды, бірге. Йо, үшеу шықты. Давай, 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 давай. Ай, ай, тепкілемеңдер, тепкілемеңдер. Ай, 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 кет, кет, сен кете бер, сен кете бер. Уф, өлтірдік бәрін. Іздесем болады екен мен қазір бізге. Так, топор, сосын мынаны жасап алайық. Болды, енді ешқандай мобтардан қорықпаймыз. Уақыты десем, давай, кеттік. Не, йо, уже түн батып жатыр ма? Кішкене түн батайын деп тұр. Бұл өте жаман. Сондықтан тез тез көп ағаштар тауып алып, үй салу керек бірінші. Уже де уже сөйту керек, а то қиын бола бастайды бізге. Верстакты алып алып, бұл жерден таяйық, ары қарай кетейік. Блин, шахталар құрдан құр қалып қалады, иә. Бірақ, достар, біз знак қалдырып кету керек секілді ғой. Дәу шахта тауып алдым. О, қазір мен сол шахтың, о, мінекей, уголь жинап алыппын ғой. Ол қанша стак өзі? Үш стак қой деймін. Блин, зомбилар жанымда жүр екен. Туф, шіркін ай, не деген кереметін ай. Факел жасау керек болды, чтоб свечка болатындай ма. Дым свет жоқ. Соның мына жақта көп екен ғой, оказывается. Жаңағы фонарик жақпасам, мыналарды көрмей кетер едім, бірақ бәрі ұйықтағаннан көретін едім енді. О-хо-хо, салам алейкум дейсің ғой. Не, зомби құлады ма? Ух, наконец-то, е-мое, неге шықпай жатыр? Шай, жүгір, артынан зомби құлап құлап келе жатыр. Мына жерге кішкене бір бізге тағы екі сундук жасап алайық. Чтоб мен өліп қалғанда заттарым жоғалып кетпес үшін. Мынау керек емес. Мынаны салып қой. Ой, мынау керек болады. Мынаны салып қояйық. Мынауның жартысы керек емес. 6 штук та жетеді. Мынау дымға да керек емес маған. Так, мына жаққа, мына жаққа. Мынау булыжник керек емес. Мынау да керек емес, мынау да, мынау да. Короче, бәрі керек емес. Сап қояйық. Болды. Осы үш қана. Так. Арттан келіп аналар жеп жүрмесін мен. А, дым жоқ екен. Керемет. Дым да жоғынан. Не қылып ендеше? Так. Ух. Ойбай! О, shit, достар, немене бәле шақты мынау? Ойбай, бісміллә. Уф. Ё-моё, достар, көрдіңдер ма? Немене бәле шақты мынау? Уф. Ай. Мыналарың бізге ке. Ойбай, бісміллә, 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 кет нафиг. Кет нафиг. Уф. Ё-моё, железо бар екен даже. Қорқатын болдық ау. Бірақ маловероятно. Ол мүмкін емес десек те болады. Бекер, бекер ағаш алмадымшы. Бекер алмадым, ё-моё, жарайды. Мыналармен енді эконом жасап. Ой, дым жоқ екен. Окей, мыналар керек болады. Ё-моё, көп жасап алу керек еді. Жарайды, дым көрінбейді. Жайым бар. О, мінекей железо тағы да. Бәрекелді. Ей, шынды екен мұны. Мынаны сындырмай, ананы сындырып отқан кетті. 3 железо тауып алдық. Нормально. Жоқ екен. Ойбай, ойбай, ойбай. Ай! А! Өлетін түрім бар. Уф. Ё-моё. Ёкала мына. Ох, мына тағы да железо бар екен. Үстін көрмеген екенмін ғой мен. Каменный киркам сынатын болды. Тамақ жеп алайық. Оф. Ё-моё, ана жаққа қайта көтерілеміз қазір. Железо дейтін. Капец көп, достар, мына жақшы. Ой, бір достар, короче, көтерілгеннен. Ойбай, достар, маған скелеттер атып жатыр. Қасқа. Немене бәле? Ой, ой, ой. Жоғары, жоғары. Ей, өлетін түрім жоқ. Түрім бар менің, то есть. Ай, ай, пофиг. Пофиг, кете береміз. Ай, ё-моё, судың лифт. Лифт деген осы судан пайда болады негізі. Шын сияқты екен. Ойбай, бісміллә. Достар, көрдіңдер ма не болған? Ойбай, жынды екен ғой мынау таза. Ё-моё, достар, железоң көп қой мұнда. Енді құлап кетіп жүрмейік. Ой, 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 ой. Құлайтын жайым жоқ. Ух, ух. Ема. Құлайын дедік қой, ё-моё. Железо үшін неге алмайсың, а? Ё-моё. Ой, керек кезде, блин, көп қой мына жақта. Ту, жарайды. Мына жаққа қалай шығамыз енді, ё-моё. Аха. Ал, достар. Е. Ай, ай, чық, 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 чық. Ух, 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 ух. Ес, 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 ес. Хх, ё-моё, дала түн болып отыр екен. Ох, достар. Осымен аяқтаймын ау деймін, достар. Ал, достар, осы шахтада немесе кетеміз. Ана жаққа, таң ба или? Маған солай көріне ма? Жоқ, түн батып жатыр екен. Түн батып жатыр, тез-тез кровать тап, ұйықтайтын кез келді. Или таң атып келе жатыр ма, или түн батып бара жатыр, гарантия. Так, маған мынау керек. Өлейін деп жатырмын. Кровать слишком далеко дейді. Ух, yes, ұйықтадық наконец-то. Ё-моё, достар, лайк басып, подписаться етіңіздер. Ал сіздермен бірге болған мен, Нира. Сау саламатта болыңыздар, достар. Пока пока, чао.